Облыстық перинаталдық орталықта жаңа аппарат іске қосылады. Енді шала туған сәбилердің көз ауруын емдеу үшін алысқа шабудың қажеті жоқ. Білікті дәрігерлер ретинопатия диагнозы қойылған балаларға ота жасайтын болады. Қазіргі кезде жүктіліктің ерте кезінде, яғни шала туған балалар саны азаймай отыр. Соңғы жарты жылдықта 3900 сәби өмірге келсе, оның 188-і шала туған. Дәрігерлер бұған әр түрлі себеп бар дейді. Бұл деген жатыр ішілік дамымауы, және де латентті түрдегі жұқпалы аурулары, вирус аурулары, және мамасында соматиялық аурулары, зиянды әдеттер бар, зиянды жұмыс орындарында жұмыс істеу аналардың. Тағы шала туылы нәрестелерінің арасында аурушаңдық өте көп. Оның ішінде миы, өкпенің, ішектерін дамымауы. Маман атап өткен аурулардан бөлек шала туға нәресте көз ауруына да шалдығып жатады. Ретинопатия, яғни көздің тор қабатының ауруы. Шақалаққа дер кезінде диагноз қойылып емдемесе, көру қабілетінен айырылуы мүмкін. Бұрын ота жасау үшін Нұр-Сұлтан, Алматы қалаларына жіберетін болса, бүгінде бұл мүмкіндік осы орталықта бар. Жақында ғана аппаратқа ие болды. Нәрестенің көз торының ішінде ретиналды тамырлары 38-40 аптасына дейін дамуы керек. Жүктілік мерзімі аз болған сайын көз ауруын қан тамырлары өте аз дамиды. Қазіргі жағдайда бізге аяла қоры лазерлік, офтальмологиялық құрал сатып алды. Сондықтан ендігі жағдайда біз өзіміз осы перинаталдық орталықтың ішінде осы лазерлік коагуляция отаны істейміз. Осы диагнозбен ем қабылдап, ота жасатқан жас аналармен тілдесіп көрдік. Бұл менің 4-ші сәбейім, кесір тілігімен босандырып алды. Өзімнің 3 қызым бар, міне енді ұлды болып жатырмыз. Бүгін 2 айға толды, үйімізге шығарады бізді. 2 отадан өттік, оның бірі көзге жасалды. Жағдайымыз жақсы, дәрігерлердің бақылауында боламыз. Әрине қиындықтар болды, бәрін жеңіп келе жатырмыз. Алда оңалту шаралары күтіп тұр. Мен Қарғалы ауданынан келдім. 19 мамыр күні кесірділігімен босандым баламды. Небәрі 23 аптасында өмірге келді. Салмағы 580 грамм. Қазір денсаулығымыз жаман емес, бәрі жақсы. Сәбиіміз өсіп қалды. Әзірге жасанды желдету аппаратына қосылуымыз, шала туған сәбиді өсіріп жетілдіру оңай емес екеніне көзімді жеткізіп жатырмын. Дегенмен бұл перинаталды орталықтың дәрігерлеріне алғысым шексіз. Барлық жағдай жасалған, бәрі жаңа. 26 шілде күні Нұр-Сұлтан қаласынан көз дәрігері келіп ота жасады. Бәрі ойдағыдай, дәрігерлер қолдан келгеннің барлығын жасап жатыр. Екінші үйімде десем болады. Қазір орталықта дәл осындай көз ауруы бар, 8 сәби бар. Олар әзірге дәрігерлердің бақылауында. Егер қажет болса, ота жасалады. Жансая Әбдікәрім, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.